Өңірімізде теребалды сал ауруына шалдыққан 610 бала дертпен күресуде. Ауыр тағдырға тап болған бүлдіршіндерді шипалы массаждың көмегімен аяғынан тұрғызған өз ісінің хас шебері бар Павлодарда. Озипа Ахметова бұл еммен 15 жылдай айналысып келеді. Бүгінде аталған мәселемен бетпе-бет келген ата-аналар дәрігердің есімін жақсы біледі. Приятно ему, видишь? Бұл бүлдіршінің аты Темірлан. Жарық дүниеге 6,5 айлық болып келген бала қазір 10 жаста. Сал ауруынан басқа нейросенсорлық құлақ мүкістігі диагнозы тағы бар. Алматы қаласында Қытайда емделгенмен еш нәтиже көрмей, Озипа Қайроллақызының алдына келген. Кішкентай жүрегіне ауыр жүк артқан сәбидің жағдайы ол кезде тіптен мүшкіл еді. До массажа был массажға дейін балам әлсіз болды, денесін ұстай алмайтын, жүріп отыра алмайтын, аяқтарының бақайлары айқасып жатты, бас сүйегі қисайып тұратын және құлағы мүлдем естімейтін. Массажға барған алғашқы күндерден бастап нәтиже көрінді. И то, что он вообще не слышал. Бас сүйегі ағысып, омыртқалары қисайған баланы Озипа Қайроллақызы өзінің авторлық шекті массажымен емдеп, есту қабілетін қайтарды. Темірлан қазір өздігінен қадамдар жасап, сүйеніп жүретіндей дәрежеге жетті. Қалам ұстап, жазалады, тамақты да өзі ішеді. Правая сторона лица была вдавленная, левая наоборот выпуклая. Бетінің оң жағы ойық, сол жағы керісінше дөңес болды. Оң құлағының бас жақ сүйектері қысылып қалған. Соны массажбен көтергенде ортаңғы құлағы ашылып, есту қабілеті пайда болды. Тісі түзеліп, омыртқасы орнына келді. Аяғын айқастыра беретін. Қазір оны қойды. Сейчас вот у него зубы хорошие, чистые. Позвонки ровно сейчас стоят. У него было смещение позвонков. Дәрігер Темірланмен істейтін жұмыс әлі көп дейді. Тұрақты түрде айналысқан жағдайда сәбиді 1-1,5 жыл ішінде аяғынан тік тұрғызуға болады екен. Бұл күнге дейін Озипа Қайроллақызы сал ауруына шалдыққан 10-нан аса баланы жүргізіп жіберген. Сондай-ақ ата-аналарға массаж жасау курсын өткізеді. Үлкен жүректі мейірімді жан мұның бәрін тегін жасайды. Қазақтың құяңды үзу деп аталатын ұлттық емін негізге алған дәрігер ересектерге де бірнеше бағытта массаж жасайды. 30 жыл реаниматолог дәрігер болып істеген Озипа Қайроллақызы қолмен емдеуді студент кезінен бастаған. Бүгінде авторлық үзу массажы мен омыртқа жарығы, ішкі құрылыс аурулары тәрізді көптеген дерттерге дауа беріп келеді. У нас костно-мышечная система. Біздің тірек қимыл жүйеміз ішкі ағзалардың жағдайына байланысты. Ішкі органдар сүйектерге бекітілгендіктен, омыртқа безі іш құрылыстың дұрыс орналаспауынан, мәселен бүйректің түсіп кетуінен, ішіктің төмендеуінен пайда болады. Осы органдардың байламдарына шекті массаж жасағанда омыртқа орнына түсіп без кетеді. Печень неправильно стоит, желудок опущен, кишечник опущен. Кейінгі жылдары Озипа Қайроллақызы еміне остеопатияны да енгізді. Алдағы уақытта дәрігер аутизмге шалдыққан балаларға көмектесуді мақсат етіп отыр. Гүлсара Мәлікова, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.